Саламатсыздар ма, Шыншыл кино арнасының тұрақты көрермендері. Бүгін біз ағайынды Коэндердің кезекті фильмі «Перекрестік миллері» атты туындысын сіздерге айтып береміз. Бұл фильм миллердің қиылысы деген сонау сухой закон, яғни арақ сатылмайтын кезеңдегі Америкадағы ирландиялық және италиялық мафиялардың арасындағы қырғынды, бір-бірімен қақтығысты соғысты баяндайды. Фильмнің басты кейіпкері Тони деген жігіт барлық мафияларды бір-бірімен арасында байланыстырып, яғни елшілік қызмет атқарады. Бұл жерде Лео деген ирландиялық мафиоз бәрін басқарады. Ол өзінің қол астындағы жұмыскерлеріне басқа италиялық мафиялар таласады. Олардың арасындағы бұл қақтығысқа алып келген еврей жігіт еді. Ал ол еврей жігіт жаңағы Лео деген мына кейіпкердің әйелінің інісі, яғни балдызы. Сондықтан оны қорғау үшін ол төбелеседі. Ал ортада жүрген Тони бұл жаңағы Леоның әйелімен көңілдес болып жүр ғой. Екі ортада бір-бірімен переговор жасап жүріп, бұл Тони деген жігіт өте шынайы және сабырлы қалпында барлығын жеңіп шығады. Бұл іске полиция да араласады. Әрине, полиция сатылған, бұл жерде кім көп ақша төлейді, соның жағына шығып кетеді. Полицияның іс-әрекеті қызық. Фильм комедиялық жанрларға да элементтерге өте бай, бірақ контраст өте көп. Мысалы, комедия болып тұрады да бірден трагедияға ұласады. Бұл гангстерлік фильм, көрсеңіздер өкінбейсіздер. Керемет, көріп отырып өте үлкен қысымда, яғни ары қарай не болады екен деп сюжетті тамашалап қана отырасыздар. Себебі оқиғалар өте шиеленіскен. Мафиялар бір-бірімен мәселені шешу үшін нешен түрлі адам сенбейтін озбырлық, қатыгез әрекеттерге барады. Бұл жерде мәселенің мәні әйелде де болып тұр. Мына әйел барлығына кінәлі. Бұл өзінің інісін қорғау үшін күйеуіне басқа мафияларды қырдайды және күйеуінің досымен көңілдес. Ал мынау екінші мафия. Бұл да оңай адам емес. Ал мынау жаңа барлығын бүлдіріп жүрген еврей жігіт. Кейіпкерлер сан қырлы, өте ерекше. Олардың әрекеттерін көріп таң қаласың. Фильм 1990 жылы түсірілгенімен соны 30 жылдардың атмосферасын дәл бере білген. Сол заманда да қазіргі кездегідей өте оңбаған адамдар, алдайтын адамдар және адам өлтіретін қатыгез сұмдық бір жандар да кезігеді. Фильмде әйелдердің қылымсып еркекті алдауы, өзінің айласын асырып қол астына түсіруді көзделеді. Бірақ адам аямайтын қатыгез сахналарды да жиі байқайсыз. Адам өлтіру бұл жерде қой өлтірумен тең. Көріп отырып таң қаласың. Полиция деген өмір бақи сатқын болған ба бірдеңе ғой, мына фильмде де дәл сондай. Енді фильмді көру барысында көп ой түйесіздер расымен. Мен сіздерге қарапайым адам тілімен түсіндіріп жатырмын. Бұл жерде ұрып соғу, қатыгездік сахналары жиі кездеседі, бірақ асыра сілтеу емес кейбір фильмдерге қарағанда. Эстетикалық тұрғыдан ләззат алып қарайсыздар ғой. Фильмдегі диалог өте керемет енді. Әрбір диалогтың өзінің мәні бар. Бір қызықты жауаптар. Осы үшін де фильмді көріп шығуға болады. Тони полицияны да барлығын орнына қояды. Бүкіл мафияны, системаны арасында жүріп реттеп тастайды. Бір-біріне айдап салатын жерде айдап салады. Таяқ жейтін жерде таяқ жеп алады. Бірақ ол өзінің адамгершілік принципінде тұрып, барлық бықсыққа белшесінен батқан системаны орнына қойып, ең соңында тыныштық әкеледі. Лео өзі жеңіске жетеді. Қысқасы фильмді көріп шығыңыздар. Менің каналыма жазылып, пікір жазып, лайк басыңыздар. Рахмет, сау болыңыздар.